Ислам әйел затының жанұядағы әрі қоғамдағы орнын белгіледі. Бұрындыларға тиесілі міндетті нақтылап, ар-ұяты мен абыройын қорғады. Сүйкімді қыз, сүйікті жар, аяулы ана ретінде беделін өсірді. Дініміздің әйелдерге зор қамқорлық жасауы барша әйел заты үшін адамзат тарихындағы теңдессіз оқиға болды. Қыз баланы жақсылап тәрбиелеп, Алла Тағала берген нығметтермен молшылыққа жегізіп, кейіндірсе, бұл қыз ол үшін берекет болады, тозақтан құтылып жәннатқа оңай кіруіне себеп болады, дейді Алла елшісі. Оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Қыз баласын жатжұрттық санаған қазақ халқы қызды төрге шығарып аялап, барын алдына қойған. Әжесі, анасы, жеңгелері бірлесіп тәрбие берген. Бұл дәстүр әлбетте еліміздің ата діні исламның өнегесі, қалыптасқан әдебі. Сосын бар ғой, әлемді бір қолмен, бесікті бір қолмен тербейтін әйел ана. Жалпы қоғамның қозғаушы күші ол аналар. Шыны керек, сондықтан да манағы жатырына тартқан жатқа кетпес дейді. Аналардың құндылығы жалпы бүкіл әлемді өзгертуге жетеді. Сондықтан да бұл жердегі біздің аналарымыздың сауаттылығы, аналарымыздың кемеңгерлігі, аналарымыздың сабырлығы мен төзімділігі жоғары рөл ойнау керек. Жалпы үйдің ұйтқысын жасайтын ана, үйдің ұйтқысын жасайтын әйел, мысал үшін. Ерін сыйлаған әйел есікте қалмайды, мысал үшін. Сондықтан да әкеңді осылай, әкеңді тыңдау керек. Әкең қас қабағынан қорқу деген сөз енді былай жалпы айтылған емес, сыйлау. Оның бір несі сайып келгенде оның мағынасы сыйлау. Сондықтан да бұл жерде әкенің, ананың ролін күшейтпейінше бізде болмайды. Екі дүние сардары болған Мұхаммед пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Өз сөзінде базардан жеміс жидек алып, үйіне әкелген адам садақа сауабын алады. Әкелген жемісті ұл балаларына бұрын қыз балаларына берсін. Әйелдерді, қыздарды қуантқан адам Алладан қорқып жылағандардың сауабын алады. Ал Алладан қорқып жылағандардың денесі тозаққа харам болады деп қызды қадірлеуді өсиет етеді. Қызды тәрбиелеу дегеніміз ол халықты тәрбиелеу мен халықты тәрбиелеудің көзі. Қыз дұрыс тәрбие алмаса, халықтың да санасы бұзылады. Қыз дұрыс тәрбие алмаған халықтың да болашағы бұлыңғыр. Сондықтан да бұл мәселенің маңыздылығы осында. Біріншіден, екіншіден, жаңа мен айтып кеттім, қыз тәрбиесі ол тек қана белгілі бір институттардың, қоғам институттарының, белгілі бір жеке ұйымдардың немесе үкімет органдарының қызметі ғана емес, ол бүкіл қоғамның, қала берді халықтың шаруасы. Ешқандай діни істе әйелге шектеу қойылмайды. Олар да ер кісілермен қатар бір мешітте ғибадат жасайды. Барлық діни міндеттер ерге де, әйелге де ортақ жүктеледі. Алла Тағаладан түскен әмірлерді әйелдер де қал қадырынша орындауға тырысады. Тіпті халифа Омар оған Алла разы болсын хутбада ұзатылатын қыздың махырын мүмкіндігінше азайтуды халыққа айтқанда қартаң бір әйел тұрып Құран аятынан дәлел келтіріп халифаның қатесін түзеткені белгілі. Әйел баласы тіпті кей уақыттарда ер кісілерге қарағанда артық құқықтарға ие болады. Мәселен, хайз уақыттарында босанғаннан кейінгі уақыттарда кейбір діни парыздарды орындаудан босатылу секілді. Күйеуге ұзатыларда қыздың разылығы міндетті түрде ескеріледі. Ол тіпті туған нәрестесін емізбей, ол үшін жеке қызметші жалдауға да құқылы. Біз енді текті халықпыз ғой. Жеті атаны сақтаған текті, біздің генетикамыз таза. Сондықтан мынау заманның бәрі қазір қыздардың енді әлеуметтік желіде талай бір көз сүрінетін жағдайлар көріп жатырмыз ғой. Бірақ мен ойлаймын, оның барлығы бір заманмен келген бір өтіп кететін дүние. Білмеймін, басқа ұлттарда қалай, бірақ қазақ халқының қыздарында ол сіңе алмайды. Ол бойлай алмайды, ол тереңдей алмайды. Себебі қазақ қызының жалпы жаратылысы басқаша ғой. Біздің қыздардың тәрбиесі басқаша. Қыз жайқалған гүл, қалай баптасаң солай өседі. Қыздың бойында ұят, намыс, инабат, адамгершілік, ұяңдық болуы тиіс. Қазақ ықылым заманнан қыз баласын намысым, арым, ұятым деп қадірлеген. Қызға 40 үйден тыйым жасап, әр әрекетін қадағалаған. Әлбетте 12-де бір гүлі ашылмаған бойжеткен кім-кімнің болсын назарынан тыс қалмайды. Сондықтан да оның бүкіл бойға біткен әдебі, тәртібі өте маңызды дүние. Дана халқымыз ұядан не көрсең ұшқанда соны білесің деп бекер айтпаған. Қызды тәрбиелеу, ұлтты тәрбиелеу деген сөз. Қыздан нар кетсе, қоғамнан нар кетеді. Қыздың намысы тапталса, қоғамның намысы тапталды деп білемін мен. Егер де қызымыз ынжық болса, қоғам ынжық болады. Қыздың тәрбиелейтін баласы ынжық болады. Ұлы ынжық болады. Ал ол ұл ертең жаңағы елдің басына келетін, елге ие болатын, атқа мінетін азаматтар ғой, ер балалар. Маған ылғи айтады, сіз дейді, ылғи қызға 40
қырғында тиесіз, ұлғы қыздарды айтасыз, қыздарды айтасыз, сіз неге ұл баланы айтпайсыз дейді, ұл баланы тәрбиесі қалай болады деп. Мен ойлайым, қызды түзесен, ұл да түзелет, қоғам да түзелет, орта да түзелет, қызды түзеу керек, ананы түзеу керек. Мұсылман қыз ең алдымен өз ары мен намысын биік ұстау тиіс, құлшылықтарына аса мән беру керек. Өткені ғибадат бар жерде әдеп ретке келеді. Пайғамбарымыз Мұхаммед оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Ұяттылық пен әдептілік әрқашан қайырлы істерге бастайды деген. Ұят әдепті белден басып, өте беретін, отырғанда тұрғанда өзінің жаратылысын ескермейтін, қымсыну, тартыну, қызару, имену деген қасиеттерден ада қыз өзіне ғана емес, атана, бауыр туғандарына сөз келтіріп жерге қаратады. Сондықтан қыз ибасы, қыз әдебі дегенде жеңіл-желпі қарауға мүлде болмайды. Ұят болдыны құлағына құйып өскен қыз әрқашан өзін-өзі сабырлы, әдепті ұстайды. Міне, қыздың келесі бір ақлағы ұят. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Ұят иманнан деген. Мен де анамын, асайып келгенде. Мен де біреудің баласымын. Иә, мен мысалы әкем айтушы еді, әй көргенсіздің баласы деген естіртпеңдер айналайын деп. Сондықтан да біздерде қазір отбасындағы бұрын әкенің қас қабағынан қорқушы едік. Әкеміздің манағы бір қабағынан қорқушы едік мысалы үшін. Сондықтан да қазір әкеміздің, ананың, кішкене орындарымыздың шайқалып кеткен жасыр емес. Бірақ нәрсені ұмытпауымыз керек. Біз өзге ұлттан айырмашылығымыз ол біздің ұлттық құндылығымыз, иә, ұлттық біздің геніміз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының мынау болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласындағы керемет біздің ұлттық кодымыз. Қыз баласының мінез-құлқына әсер ететін үлкен бір дүние киім кию үлгісі. Қасиетті Құранда әрі иманды әйелдерге айт, көздерін өзге еркектерге, тыйым салынған нәрселерге қараудан тыйып, төмен қаратсын, жын сағзыларын қорғасын және көрініп тұрғаннан сыртқы киімдерінен басқа көріктерін көрсетпесін, жаулықтарын көкіректеріне түсіріп жапсын және көріктерін көрсетпесін делінген. Қыз баланың тәрбиесі біздің қазақтың қоғамында үлкен жаңағындай деңгейге жеткен. Дәрежеге көтерілген. Жаңағы айтып отырмыз ғой, қыз балаға 40 үйден тыйым. Қыз балаға болашақ ана есебінде тәрбиелеген. Қыз баланы үлкен жаңағындай болашақ елдің анасы ретінде тәрбиелеген. Қызын қазақ қашанда құрметтеп төрге отырғызған. Қызды қонақ деп тәрбиелеген. Яғни оның үлкен-үлкен жаңағындай дәстүрлі жүйеде өзінің орны бар қыз тәрбиелеудің. Ал енді заман өзгеріп жатыр ғой. Заман өзгеріп жатқан кезде қалай тәрбиелеу керек деген мәселе туындайды. Қазір мысалға қарап отырсаңыз, ол тәрбиенің ең бір үлкен көзі ол тілмен барады. Ана тіліңменен тәрбие барады. Әуретті жабу жалпы әйел заты үшін Алланың бұйрығы әрі ең маңызды мәселенің бірі. Барлығын білуші, көруші жаратқан Рабымыз мұндай бұйрықты бекерге бермейтіні хақ. Бүгінгі қоғамның бұзылуда қыздардың тым ашық киінуінен, ұзын жең, ұзын етек, көйлек пен жаулық қазақ халқының дәстүрлі киім үлгісі. Мұны ешқашан бізден емес деп айта алмаймыз. Мұхтар Әуезовше айтсақ, орамал дәстүр, орамал шариғат шәлісі. Онда ғасырлар бойы жинақталған тәжірибе бар. Тек қана материалдық тәжірибе емес, ол жерде рухани тәжірибе бар. Ол жерде рухани ғасырлар бойы жиналған рухани азық бар. Оны қалай енді әдемі дүниені жасап отырған қыз, әдемі тігіп отырған, оны заты өте көркем болады, бояуы сондай әдемі болады. Отырған отыр, соған тиянақтылық керек, ұқыптылық керек, шыдамдылық керек. Енді сөйтіп отырған қыз қалай орнынан ұшып түрегеледі бір темектерді. Қыз баланың тәрбиесіне байланысты айтатын болсақ, менің түсінігімде жалпы өзімнің көзқарасымда қыз бала мен үшін қашанда бір биік тұрған сұлулықты, мәдениеттілік пен әсемдіктің символы болып тұратындай сияқты. Біз сол символдан айырылып қалып, тәнін насихаттайтын, тәннің құндылықтарын насихаттайтын бір дөрекі адамдарға жол беріп алған сияқтымыз. Әсіресе соңғы кездері мысалға осы үрдіс көп кетіп баратыр. Әй деп айтатын қоғамда адамдар болу керек. Сен неге бұлай істеп отырсың, бұл қандай тәрбие деген сияқты айтатын адамдар болу керек. Оны айтатын қоғам. Орамал қай заманда да, қай уақытта да, қай елде де өте үлкен құрмет пен қасиетке болған. Және ол кез келген қыз келіншектің ажарына ажар қосып, ұятына қорған болатын ерекше әшекей. Біз әдетте адамгершілік пен ұяттан асқан әдемілік жоқ деп жатамыз. Ал әйел заты үшін ең әдемі әшекей ұятын жабатын орамал, нәп-нәзік. Салмағы бар болғаны құстың қауырсындай ғана. Бірақ барлық аруды қорғап жүруге күші жететін үлкен қасиетке ие.
кейбір ер азаматтар қорғай алмай жүрген әйел затын жамандықтан қорғайтын мақты қорғаушы. Орамалды құрмет дегендер мойнына салады, қадіріне жеткендер оны басына шығарады. Бірінші байлық денсаулық, екінші байлық ақжаулық дейді халықтан алғанда. Бауыр жамаушының тағы бір керемет сөзі бар. Манағы ертек айтпайтын әжеден қорқам, бесік жырын айтпайтын анадан қорқам дейді. Бірақ шынымен де қазіргі біздер балалар, біздер ата әженің тәрбиесін көріп өстік мысал үшін. Иә, біздің ата-анамыз не нәпақаз деген жоқ па? Өздер біздің бес баланы асырау үшін олар таң азаннан кешке дейін сол манағы тірлік қу тірліктің деңгейімен жүрді мысалға. Бірақ десек те тәрбиеден оғаш қалған жоқпыз. Бізді тәрбиелеген кітап, бізді тәрбиелеген орта, бізді тәрбиелеген ата-әженің ғибраты мысал үшін. Әйелдің қыз бала шағынан қалыптасып дамитын мінез-құлқы әдебі. Кейін кейсімен оның мәртебесіне тоқталып өттік, ал енді әйелзат қандай жар болу керек? Бұл жөнде ғалымдарымыз әйелдің күйеу алдындағы міндеттері деп тізіп көрсетіп берген. Ең алдымен әйел кісі еріне бағынуы тиіс. Бұл турасында қасиетті Құранда қиямет күні әйелден ең бірінші сұралатын нәрсе намазы және күйеуіне мойын сұнғандығы деп жазылған. Сіздің шаңырақта отыруыңыз ең алдымен сіздің ұрпағыңыздың сапалы тәрбиесіне өз алақаныңызда өзіңіздің отырысыңызбен сіз балаңызды тәрбиелейсіз. Тамағыңызды пісірдің. Ер азаматыңа қарадың, үйіңді жинадың, арасында жаңағындай дүниеңді жасадың. Енді сондай ананы көріп отырған қыз қалай басқаша болады, айтыңызшы. А қазіргі менің замандастарым, мысалы қыздары аналарына қарап, беттері бәріне ботокс, бәрінің арманы арықтау, бәрінің арманы жаңағы әжімнен құтылу. Енді соны көріп отырған қыз қайда барады? Қыз ойлайды енді бұл жаңағы өмір осындай екен деп. Ол қызда өмір бақи сол тек қана енді оны жаман жақсы деп айта алмаймын, бірақ та мен өзімнің жеке түсінігімде әрбір әжім ол сенің тарихың ғой. Ана болу әйел адамның бақыты, ананың жауапкершілігі де қиындығы да көп. Сондықтан Алла Тағала анаға мол сауапты уәде еткен. Әйел жүкті болған кезде оған күнін ораза мен түнін құлшылықпен өткізгеннің сауабы жазылады. Толғағы басталған кезде ешбір жаратылыс Алланың оған қандай сый беретінін білмейді. Ол сәбиін дүниеге әкеліп, емізе бастағанда, сәбидің әрбір жұтымы үшін, әрбір емізгені үшін оған өліні тірілткендей сауап жазылады. Ат-Табарини жеткізген хадисте, әйел жүктілік уақытында, сәбиді туып асырған уақытында, Алла жолында жүрген жауынгер сияқты. Егер бұл уақытта қайтыс болса, оған шәһиттің сыйы беріледі деп айтылған. Әйелдің әурет жерін жабық кию үлгісі ол әсте кемсітуден емес, қайта өте бағалы. Көздің қарашығындай сақтаудан, қоғамға зиян келетін түрлі арсыздықтардан, зинақорлық, тастанды бала, түсік секілді жамандықтардан қорғау үшін бекітілген, ескерген жөн. Бұған қоса исламда әйелге өзінің күйеуінің ризашылығын көздеу, ерінің мүлкіне ұқыптылықпен қарау, тек ер үшін сәндену, сапарға жалғыз шықпау, өзінің болмысындағы нәзіктікті сақтау, ер азаматқа алғашқы болып сәлем беру міндеттелген. Жалпылама сараласақ, исламда әйел затының орны ерекше. Сол себепті қыз-келіншектерге, аналарымызға аса зор құрметпен қарайық.